оңай әрі қолжетімді заттардан жасалатын ерекше дәмді жұп-жұмсақ булочкамен жақындарыңызды қуантқыңыз келсе, бұл рецепт сіз үшін. Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Жанар. Бүгін осы ерекше дәмді болып шығатын булочканы жасайтын боламыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көріп, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Құрамы мен мөлшерін төменгі описание бөлімінде жазып кететін боламын. Ыдысымызға жылы сүт пен суымызды құямыз, ерітілген майымызды құямыз. Оның үстіне 1 тал жұмыртқа, 1 ас қасық ванилин, 4 ас қасық қант және де 1 ас қасық ашытқымызды саламыз. Және татымына қарай 1 шымшым тұз саламыз. Сұйық массамызды жақсылап араластырамыз. Және де әрі қарай ұнымызды елеуіштен өткізіп, аз-аздан қоса отырып, жұмсақ қамыр елейміз. Алғашында массамыз сұйық кезінде осылай венчик арқылы араласта отырып қамыр елейміз. Сіздер рецептте көрсетілген ұн мөлшерінен аз немесе көп қосуларыңыз мүмкін, себебі әр ұнның тығыздығы әртүрлі болып келеді. Жұмсақ қолға жабыспайтын қамыр еленіп шыққан соң, бетін жауып 1,5-2 сағатқа жылы жерге қоямыз. Шамамен 1,5 сағаттан кейін қамырымыз көтеріліп, қолдануға дайын. Әрі қарай қамырмен жұмыс істеу жеңіл болу үшін қолымызды және жұмыс істейтін тақтайдың бетін сұйық маймен майлап аламыз. Әрі қарай қамырымызды 2 бөлікке бөліп, жіңішкертіп, әр бөлікті 8 бөлікке бөлеміз. Осындай ұсақ бөліктерді дөңгелектеп формаға келтіріп аламыз. Қамырмен жұмыс істеу барысында қолымызды майлап тұрған дұрыс. Әрбір шарикті осылай қолмен жайып, сәл жұқартып, салмасына вареный сгущенка саламыз. Салма салған жағын бекітіп, жақсылап, қамырдың төмен жағын осылай кесіп шығамыз. Осылай орап, булочка формасын ұстау үшін осылай бекітіп, формаға келтіреміз. Формаға келген булочкаларымызды целлофанмен жауып, жарты сағатқа көтерілуге қоямыз. Көтерілген булочкалардың бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, әсемдік үшін мак сепсеңіздер болады. 180 градуста қызған пеште 20-25 минутта булочкамыз дайын болады. Міне әп-әдемі булочкаларымыз дайын. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көруге кеңес беремін. Отбасыларыңызға ұнайтынына сенімдімін. Егер видео рецепт сіздерге ұнаған болса, міндетті түрде каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.